Қызылордада сыр толқыны атты бірінші республикалық күйшілер байқауы басталды. Ұлттық домбыра күні мен дәулескер күйші Қазанғаптың 170 жылдығына арналған сайысқа ел түкпірінен жиналған 20 шақты өнерпаз қатысып жатыр. Байқаудың алғашқы кезеңінде әжеке Құрманғазының туындыларын орындаған жас дарын иелері келесі айналымда Сүгір мен Тәтімбеттің шертпе күйін тартып сайысады. Жеңімпаздар домбыра халық мұрасы атты фестивальде өнер көрсетуге мүмкіндік алады. Ұлы дала сазын қос ішекпен тиегіне тоғытқан фольклорлық этнографиялық төл аспаптың насихатын асыратын шығармашылық бәйгесі Сыр өңірінде дәстүрлі түрде өткізілмек. Бүгінгі ойнаған күйлерім бірінші турда Қазанғаптың күйі кеш шақыру шақ желең, Шалмырзаның күйі баул ешкі, Әлшекейдің күйі толқын, Құрманғазының күйі байжыма және Мүкейдің күйі қоспасар. Осындай конкурстар негіз кешілерге, қатысушыларға негіз сенімділік басы өзінің сенімді болады өзіне, жақсы өседі, армен қарай дамиды, кеші болуға өзіне тұлға болып қалыптасуына жақсы септігін тигізеді. Күйді тарту үшін нота білу аз ол. Өзінің жанынан да дүниенен де жалпы жүрекпен де тарта білу керек. Жер бетінде 300-ге тарта ұлт болса, соның ішінде тек қазақ деген халықта ғана сахнаға шығып тартатын 10 мың күй бар. Ондай байлық ешқандай ұлтта жоқ. Біз соны жаңағы әрі мән түсінбей жатырмыз. Соны біз жастарға түсіндіруіміз керек. Балалар аяқ алысы жаман емес, бірақ енді сәл-сәл көңіліміз толмай отыр. Қазіргі жастар қатты ұрып тартады, қақпақты ұрып тартпау керек. Домбыра деген жұмсақ аспап, оны тек бауырын жазып жұмсақ, халыққа жағымды қылып тарту керек та.